Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы жылды қорытындылады. Биыл сыр бойлық спортшылар әлем Азия біріншіліктерінде атой салып, қоржынды медальға толтырды. Саңлақтарымыз түрлі додалардан 1500-дей жүлде олжалап, бұрын соңды болмаған жоғары нәтижеге қол жеткізді. Бұқаралық спортпен шұғылданушылар қатары жыл өткен сайын көбейіп келеді. Биыл бұл көрсеткіш 28%-ға жетіп отыр. Саладағы салмақты бастамалардың жемісі елді мекендерде байқалады. Ағымдағы жылы 7 елді мекенде заманауи спорт кешендері бой көтерді. Енді келер жылы да бірқатар нысандар пайдалануға берілмек. 2018-де 9 объектіміз бітті, аудандар қала бойынша. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында. Біз бұнымен тоқтамаймыз. 2019-да да үлкен мақсаттар бар, сол салада жұмыс жасаймыз деген. Биыл сыр спортына көрсетілген зор қолдаудың нәтижесінде жергілікті спортшылар әлемдік додаларда жарқын жетістіктерге жетті. Саралай айтсақ, спортшыларымыз түрлі байрақты бәсекелерде 1500-ге жуық медаль олжалаған. Әсіресе бұрын кенжелеп қалған спорт түрлерінен де чемпиондар мен жүлдегерлер шығып, аймақ спорты қайта жаңғыруда. Мен осы Сочида өткен әлем чемпионатын жүлдегер атанып, халықаралық дәрежедегі спорт шебері атағаны орындаған болатын сол кезде. Ал қазіргі таңда осы облыстық спорт басқармасы тарапынан, яғни Олжас Әкімов мырзаның қолынан осы марапатымды, атағымды алып отырмын. Сол себептен облыс спорт басқармасына үлкен алғысымды айтамын. Алдағы уақытта осы Қазақстанның көк туын желбіртеміз деген өзіміздің нақты мақсатымыз бар. Жыл қорытындысымен аймақ абыройын асырып, ел мерейін үстеметіп жүрген үздік спортшылардың есімдері белгілі болды. Парадзюдонан әлем чемпионы Олжас Оразалыұлы жылдың ең үздік спортшысы номинациясының жеңімпазы деп танылды. Сондай-ақ байдарка және каноэ есуден жасөспірімдер арасында 3-ші олимпиада ойындарының чемпионы Диас Бахрадин жазғы Азия ойындарының қола жүлдегері Мерей Медетов те үздіктер қатарынан көрінді. Бүгінгі марапат әне рахмет осы дәрежеге ұсынып ұйысып беріп атқан үлкен кісілерге рахмет. Мұның себебі енді әлем чемпионы болғандықтан беріліп атыр. Жетістіктер осы жылы әлем чемпионатында Португалия қаласындағы бірінші орын алғаным және де осы жылдары гран-при әлем кубогы болды, сода үшінші орын алдым. Ал жылдың үздік жаттықтырушысы деген атаққа байдарка және каноэ есуден облыстың аға жаттықтырушысы Мухиддин Мейірбеков, әмбебап жекпе-жектен облыстың аға жаттықтырушысы Нұрбек Жармаханов, облыстың паралимпиялық комитетінің парадзюдо бөлімшесінің жаттықтырушысы Руслан Беркімбай лайық деп танылды. Шара барысында жас боз кілем шеберлерін шыңдап түрлі додаларға қосқан білікті бапкер Әбутәліп Амановқа мемлекеттік награда ерен еңбегі үшін төсбелгісі табысталды. Сондай-ақ бірқатар спортшыға Қазақстан Республикасының спорт шебері атағы беріліп, алдағы меже айқындалды. Мен бүгін осы спорт шебері атағын алып отырмын. Менің осы көгалда хоккейге қатысқаныма 2 жыл болды. 13 жасымнан 15 жасыма дейін. Осы уақытта мен көп деген жетістіктерге жеттім. Айта кетсем, біз Қазақстан Республикасының чемпионы атандық. Осыған себепкер болған бізге тренеріміз Хубландин Султан ағайымыз болды. Жиында сыр спортын насихаттап жүрген баспасөз өкілдері де спорт басқармасының алғыс хаттарымен марапатталды. Олардың қатарында Қызылорда телеарнасының редакторы жас журналист Әділжан Бердібеков пен білікті монтажер Төрехан Қожахметов те бар. Осылайша жылды түйінде келе жергілікті саңлақтар келер жылы да жеңіс тұғырынан көрінісін дегіміз келеді. Елгай Асылбек, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.